Темір Леди, Мулан, зообақ қараушысының әйелі, Капернау, мұның барлығын әйел режиссерлер түсіргенін білесіз бе? Туындылар көптің жүрегінен жол тауып, көрермендер арасында үлкен танымалдыққа ие болды. Біздегі әйел режиссерлер де тың тақырыптар мен шексіз идеядан кенде емес. Мәселен, бүгінгі кейіпкеріміз Шарипа Оразбаева солардың бірі де бірегейі. Мен кинорежиссермін. Өзім қандай да бір шығармаларды экран арқылы көрсеткенді ұнатамын. Ерекше шабыт иесімін деп айтсам да болады. Негізі мектеп кезінде өзім журналист болуды армандайтынмын. Бірақ одан кейін мен ойладым, енді журналист болғаннан гөрі режиссер болған дұрыс па деп. Содан өзім режиссер мамандығын таңдадым. Әрине бұл енді бұл мамандық өте қиын. Кейде айтып жатады, режиссура ол әйелдерге арналмаған мамандық, ол тек қана ер азаматтардың мамандығы деп. Бірақ мен ойлаймын, кейбір стереотиптерді бұзу керек. Негізі айтып жатады, кинематограф ол ешқандай да ерге, әйел адамға деп бөлінбейді деп. Кино ол жалпы бір нәрсе деп. Бірақ дегенмен де былай қарап отырсаңыз, Оскар сыйлығында бірақ әйел Оскар сыйлығына иеленген. Былай қарасаңыз ке, оқу орындарына, әсіресе осы режиссура мамандығын дайындайтын оқуларда қыз балалар көптеп түседі. Бірақ оқуды бітіргеннен кейін енді өндіріске келген кезде қыз балалар көбінесе продюсер ретінде, екінші режиссер ретінде, немесе ассистент ретінде қалып жатады. Олар қоюшы режиссер ретінде аз, өте аз. Корей режиссері Ким Ки Токтың фильмдерін жақсы көремін. Содан кейін түріктің режиссері бар, Джейлан деген. Сол кісінің фильмдерін өте қатты ұнатамын. Джейланды қазір көрсе, мен айтар едім, мен сізден әлі де үйренерім көп деп. Мен дәл өзім өтінген кездерім болған жоқ, бірақ менің айналам маған қарсы, әрдайым қарсы болды. Ол ең алдымен менің анам қарсы болды. Қазірдің өзінде, мысалы, менің анам үлкен кісі, ол кісі бір жерге барса, банкке барса, немесе бір цон дейді ғой, сонда жерлерге барса, көреді, ақ көйлек киіп, ақ кофта киіп, сонда отырған қыздарды көреді компьютердің алдында. Сіз маған айтады, сен камераңды арқалап жүріп, далада айдалада жүресің, неғып сен елдің қыздары сияқты бір жерде отырмайсың, неғып сен жұмыс істемейсің, неғып бухгалтер болмайсың, неге банкте істемейсің, немесе тағы бір сондай бір офиста жұмыс істемейсің, неге сен камерамен ерлермен жағаласып сондай неде жүресің деп айтады. Мен дәл қазір айтар едім, мен 20 жаста осы мамандықты таңдаған кезде мен өкінбе, қорықпа, алдыға жүре бер деп айтар едім. Өйткені дәл осы кезге дейін мен осы күрестің арқасында, қоғаммен күрестің арқасында, өзіммен күрестің арқасында қандай да бір жетістікке жетіп жатырмын деп ойлаймын. Кез келген режиссерді арманы ол Оскар сыйлығы әлемді мойындату деп ойлаймын. Сондықтан да енді мүмкін болашақта ол да біздің қазақ киносына қанжығамызға байланады деп сенемін. Шексіздік ол ойлаймын, әлемнің бір үлкен атом дейді ғой, атомы деп. Еңбектенген адам ешқашан жерде қалмайды. Шексіздіктің әр кейіпкері менің тапсырмаммен бетпе-бет келеді. Дәстүрден жаңылмай, бұл жолы да біреуін дайындадым. Ол қандай тапсырма екенін білгілеріңіз келсе, келесі бөлімді өткізіп алмаңыздар.